Ассалаумағалейкум қазақ елі, қалайсыңдар? Сіздермен бірге болған бұл мен Илнар Қазақ. Көріп тұрғандарыңыздай мен бұл рецепт тастамадым. Ішіп кетті. Жаңадан шыққан бұларда адам аз және де қызықсыз болып кетті, бірақ алашарпа нормально, адам көп. Сода да ойнаймын. Және де шаңырақ әрпа тоже бар. Ол енді жақында шығады. Вот, көріп тұрғандарыңыздай бұл бізде новый аккаунт, новый сип деген. Жаңадан бастап көрейін дедім болмыштың өмірін. Бұл контенттің атауы болмыштың өмірі деп аталатын болады. Қазір біз шахтаға барамыз. Қазір Лейткаринодан шыққанбыз. Ояқтан скутер алдық, бірақ мен ойынға басынан кіріп Батайровтан шыққан болатын, өйткені Лейткарино өте алыс. Қазір біз шахтаға келдік. Болмыштың өмірін осылай жаңадан бастайын деп жатырмын. Басқа өмірлерден, басқа аккаунттардан уже ішіміз кетіп бәрін қадалғанмын. Сондықтан осы болмыштың өмірден бастаймын дедім. Мына жаққа келеміз. Мына әріптер тереміз. О-С-7 З. Үлкен әрпен. Все готов. Все кеттік. Осы жақтан қазір 1000 рубль тауып жұмыс істеп уровень көтерілетін боламыз. Айтпақшы достар, кім осы благорецияны жаңадан бастап жатыр, осылай осы болмыштың өміріне қарап жұмыс істесеңіздер болады. Жаңадан бастап жатқандар, түсінбей жатқандар осы болмыштың өмірінен көрсеңіздер болады. Бірінші осылай шахта келесіздер, бағанағыдай киімді ауыстырып, осы жақтан жұмыс істейсіздер, осылай күтесіздер. Қазір бірдеңе шығып кетті. Все, осылай аласыздар, успешно деп шығады. Жүгірмейсіздер, секірмейсіздер, әйтпесе қолымыздағы зат түсіп қалатын болады. Содан кейін осы жаққа келіп қызметке алып қоямыз. И все, осылай жалғастырып істей бересіздер. Достар, міне мен соңғы немді істедім, 1440 рубль таптым. Енді осыны барып киімізді ауыстырып шығарып алайық ақшамызды. Бірақтан көп істесеңіздер болады. Задания бойынша бұл 1000 рубль істетілу керек. Соңғы мен тез істедім. Өздеріңіз білесіздер, қанша ақша табасыздар. Квест дейсіздер. Мұны көріп тұрғандарыңыздай, менде бірінші задания орындалды. Екінші задания бізде ол квестте бізде право алу. Достар, бізде 5 подписки көретін адамдар 94,8% екен. Ал подпискамен көретіндер 5,2% екен. Қиын болмаса арнаға тіркеліп, лайк басып кетейік. Ал ендеше видеоға сәттілік. Достар, мен тағы да басынан кіріп, Лейткаринодан шығып, автошколаға келдім. Вот. Енді осы жақтан право тапсыратын боламыз. Неге келесіздер? Айтпақшы, мен осы движокпен ойнап жатырмын. Обычныймен ойнасаңыздар да болады. Начать дейінді басамыз. Сосын мына жақта соңғысы. Мен қателесуім мүмкін, қателесіп, бірақ қазір қайттан істеп көретін боламыз, егер қателесіп кетсек. Осылай істейміз. Қате болды. Мынау тоже қате болды. Мынау екіншісі пайден. Мынау соңғысы, мынау біріншісі. Мынау біріншісі ма? Қате. Мынау үшіншісі, мынау біріншісі. Мынау үшіншісі. Мынау соңғысы. Өкінішті. Мен барлық ақшамды осы правоға істеген болатынмын, бірақ бәрі жоқ болды. Қазір шахтаға барып жұмыс істеп, соңын біраз 5000-10 мыңдай ақша жинап, осылай осы жаққа келіп право тапсыратын боламыз. Қазір жалғастыратын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай достар, менің қолымда 2940 рубль бар. Бұны мен жұмыс істеп тапқан жоқпын, әрине. Осы вокзалдан бір адамнан сұрай салдым, осы аз ақшаны право тапсыру үшін. Ал кеттік, ал 2500-ге сәттілік. Енді правоны тапсырайық.
сосын біздің квестіміз орындала береді. Мынада бізде қайсысы екен? Так, екіншісі қате болды. Мынанікі үшіншісі, мынау тоже 3. Мынау бізде екіншісі пайди. Так, көрейік. Ал, дұрыс. Так, мынау бізде пайди ТПС. Дұрыс. Мынау бізде соңғысы, мынау бізде соңғысы емес, біріншісі. Так, мынау бізде бұны білмеймін. Көрейік бөлісін басып. Так, 2 или 1, бір дұрыс болды достар. Мынада соңғысы, мынада стоп, бұны білесіздер. Так, мынаны білмеймін мен точно. Бұны өтірік басатын шығармыз. Қате болып қалды. Так, мынау соңғысы, мынау открывать или закрывать двери. Бұл бізде біріншісі. Так, интернет қатты тұрмай, лагать. Так, соңғысы мынау бізде. Все, біз өттік тесттен. Енді біз машина айдаймыз. Так, зажигать етеміз двигательді. Так, фарын қосып аламыз бірінші. И сосын двигательді қосамыз. И все басамыз. Так, общем, осылай меткаларға барып өтіп жүресіздер. Білетін шығарсыздар деген ойдамын. Мен движокпен ойнап жатырмын, көріп тұрғандарыңыз өте әдемі. Жарайды, видеоны жерін тоқтата салайын, ұзақ болмас үшін. Өздеріңіз білесіздер ары қарай. Мына достар, бізде соңғы метка, все, бізде 2000 рубль алдық, және де праваны алдық. Все, достар, осылай права тапсырасыздар. И сосын тағы да квест қарап жүреміз, қандай квест бар екен. Так, мына жақта бізде магазин одеждаға барып, бізге скин алу керек. Бірақ бізде ақша жетпейді, сондықтан алмаймыз. Және де осындай промокодтарды жазып, уақытша машинамен скин ала аласыздар. Жарайды достар, осымен видеоны аяқтаймыз. Қош сау болыңыздар.